Мұнайлы аудандық емханасында үздік тәжірибе орталығы ашылды. Жаңа жоба дәрігерлер мен науқастар арасындағы байланысты күшейтуге бағытталған. Емдеу жұмыстарынан бөлек пациенттерге әлеуметтік көмек көрсетіледі. Орталықтың ашылу салтанатына қатысқан әріптесім Абзал Ақиқаттың бейнематериалында. Орталықтың ашылуына жиналғандар алдымен ақжарма тілектерін арнап, ұйымшыл ұжымның жұмысына сәттілік тіледі. Тәжірибелік орталықтың ерекшелігі әлеуметтік және медициналық қызмет біріктірілген, яғни біріктіру арқылы бір топта әлеуметтік қызметкер, психологтардан құралған мультидиспансерлық команда жұмыс жасайды. Мұнда әрбір маманның өздеріне жүктелген функционалдық міндеттері бар. Екіншісі, қатарласу Жоба шетелдік тәжірибелерден алынған. Әлемнің 50-ден астам елінде осы тәсілмен медициналық қызмет көрсетіледі. Мұндағы дәрігерлер науқастарға физикалық тұрғыдан ғана емес, психологиялық, әлеуметтік жағынан да қолдау білдіреді. Ол үшін емхана ғимаратында түрлі методикалық кабинеттер жабдықталған. Бұл жобаны біз 4 жыл бұрын бастағанбыз. Сол қазір 21 үздік практикалық орталық ашылды, алғашқы медициналық көмектің. Қазір Қазақстанда сол 21. Оның ерекшелігі неде дегенде ерекшелігі мына эффективный нәтижелі медициналық және әлеуметтік қызметтің қосылуы халықтың денсаулығын сақтау үшін. Екіншісі мультидисциплинарлы команда отбасылық дәрігерлер. О дегеніміз не бір? Әрбір отбасына дәрігер сыйлаймыз. Жанашыр дәрігер, отбасылық дәрігер. Сондықтан бұл керемет үлгі болып тұр дүние жүзіне. Үздік практиканы енгізудегі тағы бір бағыт – ерлер денсаулығын жақсарту, сондай-ақ әйелдер арасында сүт безі обырын алдын алу. Жалпы жаңа мекемеде 10 жоба іске асырылады. 4 айда осы енгізгеннің нәтижесінде өмір сүрудің ұзақтығы ұзарды 77-78-8-ге дейін. Сонымен қатар бізде салауатты тамақтану мектебі арқылы семіздіктен 22 адам халыққа дене салмағын тастап, халыққа көшті және 365 пациенттен 34 пациентіміз фастфудтан түбегейлі бастартып, салауатты тамақтануға көшті. Бұл жобалардың беретін әлде алда көп жұмыстарымыз бар, әлде дамитын, жетілдіретін. Айта кетейік, мұнайлы ауданында жаңа жоба 4 ай бұрын енгізілген. Медициналық орталықта өлім жітім азайып, дәрігерлердің жұмысына да оң серпін берген. Бүгінде аудандық емханада 200-ге жуық дәрігер қызмет етеді. Ауруханаға 23 мыңнан астам тұрғын тіркелген. Абзал Айхат, Саламат Таумырнов, Дидар.